Былтыр есірткі тасымалдаған 308 азамат сотталып, 96 келі есірткі тәркіленген. Ал жыл басталғалы 107 адам істі болды. Бұл деректер өңірдегі нашақорлықпен күресудің өзекті мәселелер тақырыбында өткен жиында көтерілді. Қатысушылар есірткімен күресудің жолын талқылап, пікірлерін ортаға салды. Қазір статистикаға сүйенетін болсақ, республикамен салыстырмалы түрде қарағанда нашақорлықтың саны күннен күнге өсуде. Ең бір сорақысы қазір бұл нашақорлықпен балалардың нашақорлыққа айналып бара жатқандығы. Сондықтан бұл мәселелерді халықпен бірге көтере отырып, ата-аналарға, атаға, әжеге, жастарға, жас буынға осы індетпен бірге күресейік. Барлығымыз біріксек, халық болып біріккенде ала алмайтын жау жоқ. Сондықтан бұл ғасыр індетімен бірге күресу үшін арнайы осы жалпы халықтық тыңдауды өткізген болатынбыз.